Хейо, бәріне сәлем, достар! Сендермен бүгін мен, Нұрка. Қалайсыңдар, достар? Бүгін мен, короче, сендерге Ернар Ернарды Ернар туралы 10 факт айтатын боламын. Сіздер құртпай арнаға тіркеліп, лайк басып, мен тезірек 600 подписчик кетсек. Достар, Ернардың каналы описаниеде. Достар, мынау бірінші канал, мынау Ернар. Достар, бірінші факт жоқ, бір, достар, айтайын. Мына жақта бірінші жерде Ернар Мыңғой деген аты. Ол вообще аккаунтты банға кетіп қалған. Ол вообще, білмеймін, бір аккаунты жоғалып кеткен. Короче, аккаунт жоғалып кеткен оның. Ал екінші аккаунты, ол қазір түсіріп жүр. Міне, мынау «Мен Нұрканың ютуб қосына көштім» деген Ернар Килл деп іздесеңіздер болады. Ал мынау аккаунтына тиіспей қойыңыздар, екеуінде де 30 көп екен. Короче, менің екінші каналым, о да сол Ернарда. Енді менің екінші каналым жоқ, бұйырса, екінші каналды ашамын, бұйырса, ашамын. Достар, мына жақта енді Ернар Кел деген қазіргі аккаунты, бұрынғы аккаунтымен шатастырмаймыз, достар. Так, енді бірінші, біздің бірінші факт. Енді Ернар ютубты 8 ай бұрын бастаған. Сосын 8 ай бұрын, ол негізі мен 8 ай бұрын бастаған жоқпын. Негізі Ернар 8 ай бұрын бастады ютубты, ал мен 5-6 айдай бастадым ютубты, 5-6 ай бастадым. Бірінші факт: ол 2014 жылы туылған. Ал екінші факт, сосын, а, жоқ, екеуін бірге айта салайыншы. Бірінші факт: ол Алматы қаласы, Алматы қаласы, көп не, Іле ауданы, Көкжиек ауылында тұрады ол. Достар, короче, енді екінші факт айтатын кез: оның екі каналы болған, біреуі банға кеткен. Ал бізде оны үшінші факт. Короче, енді сода ол, короче, мен ола мен ол менің видеоларыма түсіп тұрады. Ал төртінші факт: ол ютубты 8 ай бұрын бастаған. Сосын оны кішкене дамытпайын деп, телефон сынып қалып, сосын кішкене бастамай жүрді. Содан кейін аккаунты бір бәле болды. Сосын үшін қаншасы факт? Бес, бес, алтыншы факт қой, бесінші факт. Короче, бесінші факт: ол 2014 жылы туылып, 2020, ой, 2014 жылы 29 декабрьде туылған. Ол қазір 11-ге толады, қазір 10-да. Жетінші факт, а, жетінші факт айттым, иә. Енді сегізінші факт: ол күніге, ол азанда сабаққа азанда барады. Ал тоғызыншы факт: оның ол үйде олар үйінде, так, олар үйінде алтау: мамасы, папасы, сосын оның ағасы бар, сосын өзінің Ернар, сосын Ерсұлтан деген інісі бар, сосын Ибрахим деген інісі бар. Үйде төрт баласы, төрт бала. Ал 10-фактты айта кететін болсақ, ол қазір менің каналыма, менің ең екінші менің екінші каналымда видео түсіріп жүр. Осымен факттар аяқталды. Сіздер Ернардың арнасына тіркеліп кетейік, ол описаниеде. Сіздер Ернарды тезірек 100 подписчикке жеткізсек, ал сіздер менде 600 подписчик жетсек. Қош, сау болыңыздар! Сіздермен болған мен, Нұрка, және Ернардың факты. Давайте.